Бақытты отбасы Атырау бағдарламасына қатысуға ниеттілер саны күн санап артуда. Құжат қабылдау басталғалы сәттен бастап 400-ден астам өтініш түскен. Атырауда бақытты отбасы бағдарламасы мен баспана алушылар кезекке ала таңнан бастап тұруда. Осы тұста өтініш берушілердің саны көп болуына байланысты құжат қабылдау уақыты кешкі 6-ға дейін ұзартылған. 10 жылдан бері тұрмын үйдегі жерімде. Енді үміттеніп келіп тапсырттырмыз документімізді. Бұны енді мен отбасы бағдарламасының инстаграмы бар, қазіргі желідегі сол арқылы көріп, солардан кеңес алып бүгін келіп тұрмын енді. Пәтер алуға өтініш білдіргендердің арасында құжаты түгел емес азаматтар да бар. Бүгінде оларға кеңес беру және халықты ақпараттандыру жұмыстары күшейтілуде дейді жауаптылар. Келген азаматтардың кейбір құжаттары дұрыс емес болып, қайта дұрыстап жіберуіміз өтіндік. Және де аудан бұл банағы бақытты отбасы Атырау бағдарламасы тек қала бойынша емес, аудандар бойынша да жүріп жатыр. Кейбір азаматтар, ауданның азаматтары да келіп бізге өтініш білдіргісі келгенде біздер түсінік заңға сәйкес түсінік жұмыстарын жүргізіп, өздерінің аудандағы болып жатқан бағдарламасына баруға сұрадық. Айта кетейік, тұрғындардан құжат қабылдау ағымдағы жылдың 15 қаңтары басталды. Сондай-ақ ол 10 ақпанға дейін жалғаспақ. Оған үй кезегінде тұрған әлеуметтік осал топтағы азаматтар өтініш бере алады. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан.